базар жанып жатыр. Мынау Жеңісбектердің несі жанып жатыр. Орнай базары анау екен, дым іске аспайды бәрі. Саған ана арзанда жанып кетті. Ужас, ужас, ужас. Адамдар деген жылап тұр. Арзанның үстін қара, қара түтін болып жатыр жанып. Қалай өшіреді оны, қатырасыздар? Адам, адам. Тоқты сөндіру керек, тоқты, тоқты, тоқты. Тоқ сөндірмей ме екен енді? Өле, арзан деген жанып кетті. Мынау арзан базары, мынау Жеңісбектердің базары, анау Орнай базары, мынау Тұмар базарының ар жағы жанып жатыр. Өле, өле, өле. Бағанадан бері анау неге сеппейді? Су тарта алмай жатқан жоқ па? Дым су жоқ, сулар жоқ. Айтамыз ау, бішаралар қумаймыз, бірақ үйірдейді машинаға. Айтамыз ғой. Қанша пожарный сонда? Алла сабыр берсін енді бәріне. Бастары, бала шағалары аман.